Бақытты отбасы бағдарламасына қатысатын адамдардың саны көбейеді. Ол жөнінде орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте айтылды. Қазір бұл бағдарлама аясында үш санатқа кіретін адамдар баспана алады. Олар көп балалы толық емес және мүгедек баланы тәрбиелеп отырған отбасылар. Енді алдағы уақытта жетім және бірінші, екінші топтағы мүгедек жандарда қатысуға мүмкіндік алады. Биыл бақытты отбасыға 51 миллиард теңге бөлінген. Осы ақшаға шамамен 5000 адамға 2%-тік ипотека беріледі. Например, в этом году. Биыл біз бақытты отбасы бағдарламасын шамамен 15-ші маусымда бастаймыз. 1-ші маусымда өтінім қабылдауды іске қосамыз деп жоспарлағанбыз. Бірақ бүгінде тұрғын үй төлемдерін субсидиялау жобасын аяқтау қажет. Сондықтан бақытты отбасы бағдарламасын шегеруге шешім қабылдадық.